Таңсыз қымбатты көрермен, Жетісу арнасында қазақтың ұлттық өнерін дәріптейтін қазағыны жобасы хабарымыздың бүгінгі саны қазақтың халық әндеріне арналады. Студияда қонақта музыка пәнінің мұғалімі 25 жылдық тәжірибесі бар Майя Керімбаева. Студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Қазақ үні деп естігенде сондай қуанып кеттім. Қазағымыздың әндерін дәріптейтін студияға келгеніме. Рахмет шақырғандарыңызға. Бәрекелді. Енді Данышпан Абайдың туғанда дүниесігін ашады өлең, өлеңмен жер қойнына кірер денең деген өлеңдері осы қазақ халқының тұрмыс тіршілігі өлеңмен байланысты екенін айтады. Яғни бала дүниеге келгенде бесік жырымен қарсы алып, өмірден өткенде жоқтаумен шығарып саламыз. Ендеше осы орайда тамаша бір туындымен хабарымызды бастасақ. Ей тәкаппар дүние, маған да бір қарашы. Танимысың сен мені? Мен қазақтың баласы дей отыра Жанбек Карменовтың жастарға өсет термесін қабыл алыңыздар. Уа жігіттер жалғандай жалаға қалсаң сол жаман. Ішпей жемей істі боп бәлеге қалсаң сол жаман. Күнің түсіп біреуге жалтақтасаң сол жаман. Ағайыннан дүние үшін алшақтасаң сол жаман. Жетілдім болдым толдым деп атанаңды тастама. Жетегінде әйелдің төбеті болсаң масқара. Атанаң асқар білегің айыр бастамас басқаға. Сыйламаса әйелің басқасын алдай тастада. Өктем сөйлеп әкеңе шешеңе ақыл үйретпей. Ебін тауып жай сөйле көңілін қарттың күйзелтпе. Әр нәрсені үйрені бартыңа бәле сүйретпе. Әр есікке телміртіп атанаңдай күйзелтпе. Үйір болып шарапқа қосыла алмай санатқа. Сатып ішіп барыңды зор болма ішер тамаққа. Құтырынып қыз көрсең сүмеңдей берме соңынан. Күнәһар болып шығарсың шариғаттың жолынан. Қылықты болар қыз бала 18-ге келгендей. Бой жеткен әсем арулар айтарым бар ғой сендерге. Үлкендерге ізет қыл қайда да жүрсең көргенде. Әбірияттан айрылған болмағын тірі шерменде. Еліктеп батыс халыққа нөкер болма кәдімгі. Аяққа басы барыңды саудаға салма тәніңді. Оқсаймын деп орысқа сөйлеме қалқам морысша. Қазақтың қызы дегенге жарасатын жол ұста. Сыпайылық сән үшін әйелді Аллам жаратқан. Өнегелі болыңдар ісіне көбін қаратқан. Қайта қазақ болғалы өтті ғой міне азақ күн. Көбейтіңдер келін боп азғана саның қазақтың. Сұмдықтарға жол берген елімнің қайран заңына ай. Керегін халқым аларсың сөзімде болсай мағынай. Бәрекелді. Енді өзіңіз 25 жылдық тәжірибеңіз бар. Осы тәжірибесі көп маман ретінде қазіргі қазақ қоғамындағы өнерге қандай баға бересіз? Ән өнерінің маңызы қандай? Бұрынғы өнерді алсақ, бұрынғы өнерлер енді керемет қой. Жүрекке жағымды, мәнерлі, адамға тебірентетіндей әуендер. Одан кейін қазақи әуендер, кәдімгі қазақтың даласының әуендері жүрекке жағымды болып есептеледі. Естіледі де, қандай композитордың әнім болсын, қандай дәстүрлі ән болсын, естісең де бұрынғы әндер сондай мейірімді болып естіледі. Ал қазіргі жастарға қарасақ, енді көп нәрсе жастардікі де дұрыс шығар. Қазіргі жастар қазіргі заманға сай әндерді орындап жатады, бірақ бәрібір қарап тұрсаң, әннен бір кішкене өзгешеліктер болып тұрады. Олардың әндерін бірден түсіне қоймайсың, өйткені әуендер басқаша, әндер басқаша.
көңірде ретро әндер, эстрадалық әндер, тіпті дәстүрлінің өзін эстрадалық қылып шығарады мысалға. Соның өздерін қарап тұрсаң да, бұл басқа адамға көңіл күй береді. Екеуі екі түрлі. Жер мен көктей ғой арасы. Иә. Иә, өзіңіз де тілге тиек еттіңіз, дәстүрлі әндерді эстрадалық бағытқа салып жүргендер бар деп. Шынымен де жас әншілердің қатарында бұрынғы әндерді жаңа бағытта, жаңа нақышқа салып, халыққа жеткізіп жүргендер бар. Оған деген көзқарасыңыз қандай? Енді заман өзгерген сайын ән де өзгереді. Заман өзгерген сайын адамның вкусы, яғни көзқарасы да, талғамы да өзгереді ғой. Соған байланысты шығар деп ойлаймын. Менде жастарда қазір ана жолы мысалы көзін мөлдірнай деген әнді естіп отырмын да. Өзіміз мысалға бұрыннан оны басқаша естіп отырмыз. Домбырамен немесе жеке бір баянмен дәстүрлі қылдырып, халық әні сияқты қылдырып, бүйтіп жеткізіп отырды. Ал қазірге қарасаң бір ритмді қойып қояды да жастар әні бұзылмаса да, бірақ жаңағы жүрекке басқаша естіледі жастардың несімен. Ритмдары, соғыстары, барабан үнімен бір әрине жүрекке бір түрлі. Бірақ қайтеміз енді жастар солай қалап тұрса. Жастарды да шектеуге болмайды. Жастардың да талабына нұр жаусын деп тыңдаймыз енді. Болар баланың бетін қақпа, белін бу дейсіз ғой. Бәрекелді. Ал қазақтың дәстүрлі ән өнерін жаңа деңгейге шығару үшін не істеуіміз керек? Жаңа өнерге дейсіз ба, сонда ол қалай айтсам болады? Жаңа өнерге шығару үшін бала отбасынан басталады ғой тәрбие. Мен ойлайым, патриоттық сезім, отбасылық сезім, үйден мысалға, телевизордан мысалға, телеарналардан қандай да болсын дәстүрлі әндерді тыңдай отырған жанұя оны солай жеткізеді деп ойлаймын да. Мысалға жанұядан басталады ғой, қандай да әнді тыңдасақ та, қандай да нақышына келтіріп балаға түсіндіре білсе, ол со жақта дамып кетеді деп ойлаймын бала солай. Мысалға мектепте де музыка пәнін өзіміздің саламызды алсақ, біз мысалға 5-6 сыныптарда көп нәрсе кездеседі. Дәстүрлі әндер, классикалық музыкалар, жаңағыдай дәріптеу, айтыс өнері деп. Соны біз мысалға балаларға жеткізуге тырысамыз бұрынғы халық арқылы, бұрынғы үн арқылы. Бірақ бала қабылдауы бәрібір басқаша болады. Ол өйткені жанұяға да байланысты болады. Бір жанұяда мысалға көп нәрсе жаңағы ретро музыкалар тыңдайтын адамдар бәрібір оған ритм салып айтып келеді. Балаға үй тапсырмасын берсең де мысалға ритмін басқаша өзгертіп келеді. Ал қазақи үйлерде өскен балалардың қазақи дәріптеумен келген балалардікі нақышына келтіріп айтып келеді. Сондықтан да қалай тәрбиелесең де алдыңда 30 бала отырса, 30-ы 30 түрлі алып келіп отырады. Сондықтан да дәстүрлі ән болсын, ретро ән болсын, барлығы баланың өзінің жанұясына байланысты деп ойлаймын. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деген осыдан шыққан болса керек. Ендеше көрерменге тағы да бір тамаша туындыны тарту етсеңіз. Ондай болса қазір менің қызым сіздердің алдарыңызға тарту етпек. Шералиева Арияш биыл міне оқуға түсіп отыр. Дәстүрлі әншілік мектебіне Қанабек Байсейітов атындағы. Соның Алқоңыр әнін қабыл алсаңыздар. Бәрекелді. Айдан екерсің оу, ах оу, айнадағай. Шашақсың жала ұлатқан, найзадағай. Жаралған бос орғадай оу, ах оу. Қағым бейуақыт сейілге шық жайына дағай-ау. Ахоу, ахоу, Алқоңырдай
ән салсаң ей боз бала дәл осылай ау. Жаз айына қағазға яу ахо Yerkemi söyleyin, sözlerim ay. Otursan oğaşada ya, vahav meslihat ben. Şırkının yıka. Salsan ey boz bala dəl osılay au. Ən salsan ey boz bala dəl osılay au. Қазақтың ән өнері өте бай. Халық әндері болсын, халық композиторларының әндері болсын, өзінің әуезділігімен халық жүрегінде жақсы сақталған. Ал қазіргі дәстүрлі әндерді өз бабында орындап жүрген мықты мамандарды атай аласыз ба? Ой, ондай әндер көп қой, ондай әншілер де көп. Енді менің жеке сүйіп тыңдайтын әншілерім өзімнің Айгүл Қосанова. Үйде шаруа істеп отсам да, жұмыс жасап отсам да, сол кісінің әндерін қойып қоямын. Рамазан Стамғазиев әндерін сүйіп тыңдаймын. Одан кейін Айгүл Елшібаеваның әнін сүйіп тыңдаймын. Ал өзіміздің Жетісу өңіріне келетін болсақ, өз андамында бір Жетісу өнерінен де бір шалқып шығып отыратын әншілер бар. Қызымның сол ұстазы таңдаған себебі де сол кісілер. Сая Қабдыкенқызы және Құралай Шаяхметова. Бұл кісілердің әнінде керемет тыңдаймыз. Осы өзіміздің Жетісу телеарнасынан көп нәрсе көреміз ол кісілерді. Жетісуіміздің әншілері деп мақтан тұта тыңдайтын әншілеріміз осы. Сол кісіні Сая Қабдыкенқызын мысалға таңдап, қызым осы кісіге барам деп телеарнадан көргеннен құлшынып, Аллаға шүкір қазір сол кісіде оқып жатыр. Дәстүрлі әнге деген махаббаты осы арқылы оянды. Осы кісі арқылы оянып отыр. Бәрекелді. Ал өзіңіз осы халық әндерін қаншалықты жиі насихаттайсыз? Қалғандарын көп нәрсе, енді музыкант болғаннан кейін біз той жиынға көп барамыз. Асаба болып. Көп нәрсе мен аспаптар арқылы баяным, домбырам, гитарамды алып барам көп нәрсе. Сонда қазақтың әндерін, әсіресе термелерді, ана жастарымызға өсиет болсын, жастарымызға мұрағат болсын, жастар тыңдай отырса екен деп, жастар көп жерде сол термелерді көбірек айтам. Сосын кейін дәстүрлі әндерді де мысалға қазіргі көбінерме қазақтың ғана әндерін орындаймын. Қандай аспапта болсын, қандай стильда болсын, көбінерсе қазақ әндерін жеткізіп отырам. Енді жастар көп жерде термелерді жиі орындаймын деп жатсыз. Жұп болсын да қаншалықты жиі естейсіз? Ондайды көп естейміз ғой. Барған жерде, отырған жерде қазақ айтады тойдың гүлі деп. Тойдың гүлі болып отырамыз. Әйтеуір бір өлең айтсаң болды ғой, бастап берсең. Аспаптардың түр-түрін көргенде тіпті бір баянмен бір айды жіберіп, домбырамен бір айды жіберіп, гитарамен бір айды жіберсең тіпті құлшыныс көп болады. Анамен айтыңызшы, мынамен айтыңызшы, ана аспаппен айтыңызшы дейтіндер өте көп. Керемет. Олай болса біз де сізге қолқа салайық, тағы бір тамаша туындыны орындап берсеңіз. Жақсы, қазір енді шығып тағы да қызымның орындауында Желдірме әнін қабыл алыңыздар. Ал қалқан келдің кезің ау, жайнай тұғын, бұлдай бақшадағы ау, сайрай тұғын. Өнердің қиясын ау, шыққан
sayın bolattay dastan taban taymay togon ahuday şerken ötedey bir gün sağattab milyon somdu oyun külken halala kulayla lilala kulayla lilaylo lilalalo lilaylo Dağılım dağıl pazda yağı sarık dağın Ekbünüm samar ötteyi zaulay tağın Önülü jastarımıza uyrene balla Nedi jildir mattau samay tağın Ağıday şirken öteday bir gün sağattab Milyon somdı oyun külgen Halala kulayla lilala kulayla lilaylo Lilalalalo lilaylo Halala kulayla lilala kulayla lilaylo Lilalalalo lilaylo Hey! Okuşlardın, Kazak'tın dastırlı ən önerine degen köz qarası qanday? Okuşlardıkı qazır baskaşa. Kazak'tın dastırlının misalga dombran alıp barıp kede ballardın altına aytıp berim. Tıngdaular baskaşa boladı. Sonu özümnün dıbıs küşeytkiş arkılı misalga estrada kalpında aytsam, onu jürektörüne tez kabıldaydı. Со дәстүрлі әнді екі түрлі стильмен айтқызсаң, мысалға көп нәрсе домбырамен емес, көп нәрсе жаңағы эстрадалық бағытқа кетіп қалады. Солай жүректеріне жағымды болып естіледі қазіргі заманға. Ал олардың дәстүрлі ән үйренуіне қаншалықты мән бересіз? Оған көп мән беремін. Әр сабағымда, әр білімді үйреткен сайын балаға көп нәрсе дәстүрлі әнді жеткізуге тырысуға тырысамын. Жүректеріне бағыттарына алуға тырысамын. Мысалға әр тақырыпқа байланысты ғой. Алдыңғы сабағымда мысалға ата-әже тақырыбы болды. Ата-әжені мысалға дәстүрлі бағытта былай болады, эстрадалық бағытта былай болады деген секілді ұштастырып отырып көрсетемін. Сонда қарап тұрсаң, баланың жүрегіне қайсы жағымды көп нәрсе сол арқылы үйретуге тырысам. Одан кейін бір сабағымда мысалға ашаршылық кез, мысалға ана 36-шы жылдағы айтылған әндер, елім ай әндерін жай дәстүрлі түрде дауыспен айтып көрген қалай болады, және музыканы қосқанда айтып көрген қалай болады деп балаға жеткізуге тырысам әрине. Бірақ бала бәрібір көп нәрсе қазіргі стильді таңдайды. Бұрынғы стильден қарағанда. Бірақ сол баланың көз қарасына қарай екі түрді де үйретем. Бірақ бәрібір өз деңгейлерімен айып кетеді бала. Ал осы сабақтан тыс, мен үйренгім келеді дәстүрлі аспапта ойнағым келеді, мені үйретіңізші деп арнайы сұранатындар бар ма? Бар әрине. Бар, ондай оқушыларым да бар, Аллаға шүкір, оқытып атқан өзіміз былай сабақтан тыс кәдімгідей түстен кейінгі бір уақыттарды қойып ап домбырамен жаңағы күйлер үйрету арқылы немесе балалар бар дәстүрлі әндерді эстрада стилімен арқылы сосын вокальный топ бар сол арқылы жеткізіп үйретіп отырамын балаларымды. Осыдан дамып оқып кеткенде балалар бар, анау Чайковский атындағы колледжға түсіп кеткен балалар бар. Сосын мына жақта тағы да Қанабек Байсейітовқа түсіп кеткен балаларым бар. Тіпті алысқа кетпей ақ өзі қызым сол осыны дамытып оқуға түсіп отыр, музыканы таңдап, өнерді. Керемет. Ендеше көрерменге тағы бір тамаша туындыны тарту етсеңіздер. Жақсы. Көшіп қызыл жарғай таң атар шолпан туар сызылғандай көзіңнің мөлдір
birin ay. O sange qoğırlatıp sala berem. Köngülüm sen oylap buzulğanday. Gözüñniñ müldirin ay. Qullanday jirik mayda jalay. Bar mekin bizde en tazaray. Eşinde top karagay. Vädelesken közümnün müldirin ay. Ne kaldı karayğanday. Kamıs kalday. Ayrılı kar katayday. Alıs kalday. Közümnün müldirin ay. Kalgan karay karay, hayrılıp karşıgaday, moynum talday, gözünün müldirin ay. Kullanday jirik mayda jalay, bar mekin bizde ınta zaray, işinde top karagay, vädelesken gözünün İşinde top karagay, vädelesken közüñniñ müldirin ay, közüñniñ müldirin ay, közüñniñ müldirin Энди Майя ханым, біздің хабарымыздың мақсаты сол, қазақтың халық әндерін, дәстүрлі ән өнерін насихаттау. Осы бағытта өзіңіздің үлесіңізді қосып, арнайы студиямызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Тек жақсы күндерде жолыққанша. Көп рахмет. Бұндай жерге шақырғандарыңызға, киелі жерге шақырғаныңызға, қазақтың әнін дәріптеген осындай телеарнаға көп рахмет айтамын. Бәрекелді. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше. Шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.